Қымбат көрерме, осылай тамаша көңіл күйдеміз бағдарламамыздармен қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Бүгінгі біздің қозғап жатырған тақырыбымыз бүгін студенттер күніне орай студенттік өмірді сағындым тақырыбы аясында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Сондықтан да өздеріңіздің алып қосар пікірлеріңіз болса, мархабат. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Байланыс нөміріміз 22-11-55, қала код 71-32. Ал қымбат көрерме, дәл қазір біздің қонақжай студиямызға келген меймандарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Ақтөбе жоғары политехникалық колледжінің студенттері Тамирис Асқарова, әнші, актер Арсен Дүйсенбаев, жүргізуші поэзия оқиды және Нұрасыл Шубанғалиев, Мұхалим Мақатаев оқуларының жеңімпазы. Ал, қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Рахмет. Көңіл күй қалай? Өте керемет. Аха, нешінші курс оқисыздар? Үшінші курс. Бірінші курс. Екінші курс студент. Аха, тамаша. Керемет. Осы бір қандай мамандықта оқып жатырсыздар? Өздеріңізбен толығырақ танысайық. Мен осы Ақтөбе жоғары политехникалық колледжінің автоматтандыру және басқару мамандығы бойынша екінші курс студентімін. Өз қалауыңмен түстің бе? Әлде ата-ана тарапынан болды ма? Ұсыныс. Енді екі жақтан да. Тамаша, Тамирис. Мен Ақтөбе жоғары политехникалық колледжінің аударма ісі мамандығында оқимын. Бірінші курс студентімін. Өз қалауыммен, ата-анамның нұсқауымен ақылдасып отырып түстім. Енді осы жерде ең кішісі Тамирис екен. Тамирис, бірінші курс қалай жалпы? Студенттік шақ қалай? Ұнап жатыр. Күшті барлығы да. Тамаша, Нұрасыл. Мен Нұрбанғалиев Нұрасыл. Жалпы Ақтөбе облысы Байгенин ауданы Кемерши ауылында дүниеге келгем. Қожабай Жазықов атындағы орта мектепте білім нәрімен сусындап, сол жерден 2020 жылғы аралығында Ақтөбе өңірлік политехникалық колледжінің студенті атанып, осы мамандыққа өзімнің ниетіммен, өзімнің жалпы ойыммен, ата-анамның да қалауымен түстім. Керемет. Ырзасың ба осы бір мамандықта оқып жатқаны? Алдағы уақытта мамандық бойынша жұмыс жасау ойда бар ма? Әрине, сіздер сияқты Алла қаласа жүргізуші мамандығын бітірсем деп отырмын. Бәрекелді, сәттілік тілейміз. Жалпы енді студенттік шаққа оралайықшы. Студенттік шақты өздеріңіз қалай сипаттап берер едіңіздер? Мен бастасам осы жерде. Жалпы студенттік шақ деген ол адам баласының бойынан тек бір ғана қызықты осы қайта келмес шақ дейді ол. Тек қана басынан бір-ақ рет өтеді. Сол студенттік шақты қызықты әрі көңілді етіп есте қаларлықтай қылып өткізу ол сол адамның өзінің қолында десем де болады. Себебі әр адам өзінің өмірінің, қалай айтсам болады, өзінің өмірінің нұсқаушысы десек те болады. Сондықтан осы өзінің группаластарымен жақсы араласып, колледж ішінде немесе универ қабырғасында қоғамдық шаралар белсенді болып жүрсе, онда оның студенттік шағы әлбетте қызық болып өтеді деп ойлаймын. Тамирис. Студенттік шақ ол әрине балалық шақтың ең соңғы кезеңі деп айтып жатады. Сондықтан да оны қызық етіп өткізу біздің қолымызда. Жалпы біздің колледжде өзімізге ыңғайлы, қызықты өткізеді, біліммен қатар, өнерді де қатар бағалайтын колледждердің бірі. Сондықтан да жақсы басталып жатыр колледжім. Өзіме ұнайды. Нұрасыл? Студенттік шақ деген менің ойымша таяқтың екі ұшы болады дегендей, жақсы және жаман. Жақсы және жаман деп айта кеткендей, студенттік шақ нағыз өмірге қадам басатын, нағыз ата-анаңнан жырақта өзің шешім қабылдайтын, өзің киінетін, өзің еңбек ететін және де өзің бауырларыңның арқасында бауырларыңның арасында өзіңді емін-еркін ұстайтын кезең деп ойлаймын. Және бұл кезеңді ұмытылмастай болып өткізу өзіміздің қолымызда. Негізі сөзің аузыңда қуат. Жалпы студенттік шақ ол тек қана қызыққа толы емес, қиыны мен қызығы көп бір естен кетпес шақ деп айтсақ болады. Енді жалпы белсенді болу керек деп Арсен өзің айтып жатырсың. Жалпы студент ретінде өздерің қосымша қандай жұмыстармен айналысасыңдар? Жалпы хоббиларың қандай? Мен жалпы осы колледжіміздің өзін-өзі басқару ұйымының студенттік парламентінің президенті боламын. О, тамаша. Осы колледж ішіндегі қоғамдық шаралар, немесе сыртқы жаңа колледж аралық жарыстар болсын, концерттік бағдарламалар соның қасында жүріп, атсалысып бірге ұстаздарымыз бар, солардың қасында көмектесіп жүремін. Одан бөлек колледжімізде осы шығармашылық жағы, өнер жағы жақсы дамыған. Колледжіміздің ішінде биші қыздарымыз бар, театр саласы мысалы
өзіміздің самау театрымыз бар. Сол театрымызда осы Тамирисмен бірге менде сол театрдың жетекшісі болам. Жақында осы 90-ға байланысты қойылымдар қоямыз. Сол және бидің бөлек ән тағы көп деген өнерлі балдарымыз, қыздарымыз өте көп. Тамирис енді қолына гитарасын арқалап алып келіп отырды. Жалпы өзің әнге жақынсың, айласың, иә? Иә, өнерге жақынмын. Өзіміз отбасымызбен өнерге жақынбыз. Колледжімізде жаңағыдай айтып өткенімдей, өнерді бағалайтын болғандықтан, ең алдымен келгеннен бастап, Асыл Ай би ансамблінде өнер көрсетемін және де Самғау театрында, сонымен қатар колледжіміздің вокал тобында да өнер көрсетемін. Тамаша. Нұрасыл, осы бір жас Мұқағали атағына иегері екен. Мен өзімді айта кететін болсам, жалпы осы өзімнің колледжімді мақтан етемін. Және де алдағы уақытта көптеген сайыстар, колледж ішілік, жас талант және де тағы басқа кастингтерден жолдама алып, алдағы уақытта жұмыс жасаймыз. Мен өзімді айта кететін болсам, Байгейін ауданы және де Ақтөбе облысы бойынша Мұқағали атағын жеңіп алдым. Тамаша, енді осы ретте қымбат көрермен, осы бір келіп отырған студенттердің өзіндік әрқайсының шеберлігі бар, үлкен белестерді бағындырып жүрген студенттер десек те артық етпес. Осы ретте өздеріңізден қонақ кәде сұрайық, жаңа бірі поэзия, бірі ән деп жатса, ерболдар бастасын, содан кейін Тамирис нүктесін әсем әнімен қояр. Мархабат, Арсен. Мен жалпы бос уақытымда өзім жалғыз қалған кезде, енді шабыт келген кезде қолыма қалам алып, шимайлап өлең жазатын бар. Арасында одан бөлек шағын әңгімелер, хикаялар өзім ойынан туған жазып, өз қиялданып отыратын бар. Енді содан махаббат туралы бір, махаббат мұнарасында деген бір өлеңді оқып берейін. Бұл өлең тарихы бар ма? Біреуге арнап жазылды ма әлде? Тарихы енді біреуге арнап жазылғанда ешкімге арнаған жоқ негізі. Шабыттан туған нәрсе. Жүрек жараланды ма әлде? Ал, мархабат. Жақсы. Махаббаттың арасында авторы Арсен Дүйсенбаев. Күнәлайды өз жүрегін үміт оты таусыла. Пәк сезімін білдірмейді, шын сезімін жасыра. Шұбатады қайта-қайта алдауменен өз өзін, сүйетінін білдірмейді ессіз ғашық арасында. Қолымдағы қалам білер бұл киноның жалғасын. Армандаған сценарий сәтті шықты расында. Екі ғашық қосылады түбінде, сөз байласып, махаббат мұнарасында. Тамаша. Жарайсың, Арсен, осы бір қоңыр үнді дауысың жоғалтып алма, тек биік белестерді бағындыра бер. Нұрасыл, жас Мұқағали атағының иегері дей. Мен енді айта кететін болсам, өзімнің бетке ұстар және де өзім еліктейтін ақын Мұқағали Мақатаев болғандықтан, мен осы сіздердің шақыртуларыңызбен Мұқағали Мақатаевтың Пай-пай өмір, енді өмірлік мағынасы өте зор, студенттік шақтың бір мән алатын өлеңі деп айта кетем. Ал, мархабат. Мұқағали Мақатаев, Пай-пай өмір. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тыясынау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның көркірі. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, болмағандай жүрмегендей сенде біз. Кетеміз ау, әй кетеміз пендеміз. Ұрпақтарға беремізді кезекті, біз кетеміз, кеті үшін келген біз. Мұна күнде, мұна сұфанда даланау, бәрі бізден қаладау, өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір деген өлемін деп қарамау. Пай-пай өмір, өтерсің ау бір күні. Жарайсың, рахмет, Нұрасыл. Қазақтың мұзбалағын бір еске салды, иә? Тамаша. Ал енді Тамирис, осы бір қонақ кәдені әсем әнімен жалғайық. Сіздерге ендеше өзімнің ең сүйікті әнім, өз жүрегімнен ұялмайсың ба дегенді. Біздің де ең сүйікті әніміз. Талғамындағы әнді айтсақ болады. Мархабат. Жанымның жарты бақшы берілгін, дертіме дауа тағы.
жақсы демедім. Өтірік күліп өмір сүрем деп өкініп тұрып жақсы көремін. Көрінген едің шуақтай маған. Шөлдесем жадым бұлақ қайналам. Кебенім қанша қан жылатса да сүйгенін бірақ жылатпайды адам. Жақсы көрем деп жиі алдайсың ба? Жан тәнің менен сүй алмайсың ба? Менің жүрегім кешірімді ғой өз жүрегіңе. Жастар екен бір дәлел деп өтті, ия. Жалпы енді сіз бүгін студенттер күні өздеріңнің төл мерекелерің. Жалпы өздеріңмен құрдас қатар жалпы студенттерге айтарларың, құттықтауларың болса, мархабат. Мархабат, достарыңызды да бір құттықтап жіберіңіздер. Барлығына қайырлы таң, барлық осы Қазақ елінің барша студенттеріне сәлем жолдаймын. Бүгінгі студенттік мерекелеріңіз құтты болсын. Жақсылап тойлап, жақсылап өткізіңіздер. Сондай-ақ сіздерге бақытты студенттік шақ, сондай-ақ қызықты өмір, осы студенттік өмірлеріңізде әрдайым тек жақсы, сапалы өткізулеріңізге тілейміз. Осы бағдарламаны пайдаланып, өзімнің студент достарыма, ата-анама, ұстаздарыма сәлем жолдағым келеді. Қайырлы таң. Тамирис. Барлықтарыңызға, группаластарым, сонымен қатар өзімнің колледжге кеткен сыныптастарыма барлығына сәлем жолдаймын. Сіздерге төл мерекелеріңіз құтты болсын, студенттік шақтарыңыз қызық өтсін. Алар берестеріңіз асу болсын. Жарқын болашақ тілеймін барлықтарыңызға. Тамаша. Нұрасыл, Нұрасылдың бір жылға. Ассалому алейкум. Ақтөбе арнасының телекөрермендері, сіздерге қайырлы таң. Біріншіден осы студияға шақырып қонақ қылғандарыңызға сіздерге де мың алғыс. Мен осы орайда студент достарыма және де өзімнің 301 RM тобымның Құрмансейітова Нұржамал деген өзімнің екінші анамдай болып кеткен кураторыма сәлем жолдағым келеді. Және де барша Ақтөбе облысының студенттеріне және де тағы да басқа облыстардың студенттеріне студенттік өмірлеріңізді жақсы да жарқын өтулеріңізге себепкер болыңыздар. Бұл ұмытылмас шақ деп мен айта кетем. Тамаша, көп-көп рахмет, Арсен, Тамирис, Нұрасыл. Сіздерді де осы бір мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Тек шыңдала беріңіздер. Студенттік шақты бақытты өткізулеріңізге тілектеспіз. Үлкен рахмет. Қымбат көрермен, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз.